Қостанай облысында 6 адамның өмірін жалмаған ірі жол апатының себебі анықталып жатыр. Қаза тапқандардың біреуі 12 жасар бала. Сондай-ақ әр түрлі дене жарақатын алған 30 адам Қарабалық аудандық ауруханасына жеткізілді. Оның 8-і қазір облыстық ауруханада жатыр. Еске сала кетейік, Алматы-Екатеринбург тас жолының бойында Ресей шекарасына таяу жерде ішінде 43 жолаушысы бар автобус жүк көлігіне соқтығысқан еді. Полицейлердің айтуынша дөңгелегі жарылған жүк машинасы жолдың қарсы бетіне шығып кеткен. Жүргізушілер аман, сараптама қорытындысы олардың алкогольді ішімдік ішпегенін көрсетіп отыр. 6 адам қаза тапты. 6 адамның ішінде 2 адам Ресей азаматы, 1 адам қазіргі күнде кім екенін белгілеп жатырмыз. 3 адам Қазақстан азаматтары. Бүгінгі күнде осы жағдай, осы жол оқиғасы бойынша транспортно-трассологическая экспертиза жасалып жатыр. 345-4 бөлім бойынша қылмыстық іс қозғалып, тексеру шаралары жүргізіліп жатыр.